Балдарда өнерпаз бүлдіршіндердің қалалық байқау өтті. Фестивальге 38-ші балабақшаның тәрбиеленушілері қатысты. Бұған дейін балдырғандар балабақша деңгейінде іріктелді. Алғашқы кезеңнен аты озған бүлдіршіндер қалалық кезеңде сыналуда. Бұнда қатысушылар ән салып, би билеп, көркем сөз оқыды. Музыкалық аспапта ойнау шеберліктерін де көрсетті. Бүлдіршін байқауының іріктеу туры болады. Екіншісі, бірінші біз балабақшаларды өттік, ол үш күн ішінде болды, алты балабақшада өттік. Жалпы бірінші іріктеу кезеңінде 60-тан асам балабақшаға қатысты, онымен қатар балалар саны өте көп болды. Қазір сол бірінші іріктеуден өткеннен 38 балабақша, жалпы 57 номер өтті. 57 номердің ішінен үздіктері іріктеліп облыстық байқауға жолданады. Онда барлық аудандар мен қалалардан озып келген тіл таланттар өнер көрсетеді. Бұл фестиваль дәстүрлі түрде 25 рет өтіп отырғандықтан бәсеке жоғары. Балалардың да барлығы дарынды. Мәселен, номері 33-ші балабақшаның бүлдіршіндері бұл сайысқа тыңғылықты дайындалған. Дема және Дамили деген мектеп алды дайырлық тобының балалары осы жылы бұл мектепке кетеді. Сол балаларды дайындап, бір үш айдың ішінде осындай қыздар-қыздар атты әнді, осындай номерді шығардық. Алдыңғы бірінші турынан өтіп, міне, екінші турына өтіп жатырмыз. Енді ары қарай өтіп жатсақ, облыстық несі болады. Ал номер 44-ші балабақшаның қатысушыларда өз өнерлерін көрсетіп, ән өнерінің биігіне шыққылары келетіндігін көрсетті. Осылайша қала балабақшаларының бүлдіршіндері өрелі өнердің биігінде екендіктерін көрсетті. Жанасыл Серікбол, Алексей Михайлов, Ертіс Ақпарат.